Британиялық сарапшыларда елбасы жолдауына қатысты өз ойларын білдірді. Британ қазақ қоғамының төрағасы Руперт Гудман жолдауда шетелдік инвесторлармен бірлесіп, шикізаттық емес секторға бөлінетін тікелей инвестиция қорын құру қажет деп айтылған пікірді қолдайды. Айта кету керек, Британ қазақ қоғамы Біріккен Корольдік пен Қазақстанды байланыстыратын алтын көпір десе болған. Ал ол еліміздің сауда экономикалық болсын, мәдени болсын бастамаларын әрдайым қолдаумен келеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауында инвестицияларды мұнайға қатысы жоқ секторларға бағыттау туралы айтқан идеясы көңілге қонымды. Бұл Қазақстан экономикасын әр тараптандыруға көп көмегін тигізбек. Сондай-ақ жолдауда адами капиталға инвестиция құю жайы да орынды айтылған. Өйткені шынымен де ел болашағы кадрларға тікелей байланысты.